14 жасқа толған балаларға арналған. Ынтымақты ұран татулықты ту еткен еліміз дүйім дүниеге тәуелсіздігін жариялағаннан кейінгі жылдары мәңгілік ел болудың бірегей қадамын жасады. Өсумен өркендеу жолын белгілеп, ұлы мұратқа бет алды. Еліміз халықаралық кеңістіктегі орнын нығайту жолында мақсатты идеяларды нәтижелі жүзеге асырды. Сол арқылы ұлтымыздың ұлылығын дәлелдеген талай тарихи жетістіктерге қол жеткізді. Тәуелсіздік төменді жұртқа тәуекел берді. Азат еліміз атағы алты құрлыққа жайылған абат елге айналып, жаһандық қауіпсіздіктің алтын белдеуіне баланды. Біз осылайша тарихта есесі кеткен еңсеге елдің еңсесін тіктедік. Сөйтіп қазақ деген халықтың абыройын асырып, атын әлемге таныттық. Қазақстан халқы татулыққа ұйыған, жастары жасампаздыққа ұмтылған елге айналды. Бір буын ауыспай-ақ, мүлдем басқа сипаттағы жаңа ұлт, жаңа ел болдық. Күллі әлем таныған, құрметтеп төріне оздырған беделді мемлекетпіз. Мұның бәрі бір күнде, бір сәтте бола салған жоқ. Егемен ел атану үшін, өмірдің қатерге толы соқпағынан таймай өту үшін еліміз бірнеше жылдар бедерінде болашақты байыптаған бастамаларды жүзеге асырып, ұлттық стратегияларды ұтымды орындады. Тәуелсіздік жылдарындағы маңызды оқиғалар легі 1993 жылы орын алды. Нақ осы жылдың еншісінде ел тарихында алтын әріппен таңбалаған аса маңызды ірі тарихи оқиғалар көп. 1993 жылдың 4 қаңтары. Нақ осы күні Ташкентте Орталық Азия мемлекеттерінің басшылары кездесті. Маңызды жиында Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен тараптар Аралды қорғау халықаралық қорын құру туралы шешім қабылдады. Бұл қордың төрағасы ретінде Нұрсұлтан Назарбаев сайланды. Елбасы Арал мәселесінің адамзат болашағы үшін қаншалықты өткір екендігін Орталық Азия елдерінің басшыларына жеткізіп, оны бірлесе шешуге шақырды. Көп замай Қызылордада Арал проблемаларына арналған алғашқы халықаралық конференция ұйымдастырылды. Оған Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстан елдерінің президенттері қатысты. Конференция барысында Арал теңізі және Арал маңы проблемаларын шешу, экологиялық сауықтыру және Арал аймағының экономикалық дамуын қамтамасыз ету бойынша бірлескен әрекеттер туралы мемлекет басшылары келісімге келіп, Аралды құтқару халықаралық қоры туралы ережеге қол қойды. Біріккен ұлттар ұйымына үндеу жолданды. Осылайша Арал мәселесіне арналған халықаралық конференция өзекті мәселелердің шешілуіне ұйытқы болды. 1993 жыл Қазақстан Республикасының тарихында ең бір қиын және өтпелі кезеңдердің уақыттардың бірі болды деп айтсақ қателеспейміз. Өткені 91 жыл 16 желтоқсанда тәуелсіздігімізді жариялағанымен, оны енді жүйелі түрде орнықтыру, әлем елдеріне таныстыру, сонымен қатар өзіндік саясатты құру бұл үлкен тегеуріндерді жаңағы алдымызға қойды. Мінекей осы 93 жыл бұл жаңағы мен айтқан тәуелсіздігімізді орнықтыру барысында үлкен шешуші шешімдерді қабылдайтын уақыттың түсі болды деп айтсам қателеспеймін. Осы 93 жылы ең алғашқы саяси жаңағы тарихи маңызды оқиғалардың бірі бұл 4 қаңтар күні Ташкент қаласында Орта Азия мемлекеттерінің басшыларының бас қосуында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Аралды құтқару халықаралық қорын құру туралы ұсыныс айтты. Бұл шын мәнінде осы тек Орта Азия мемлекеттері үшін емес, Еуразия континент үшін, бүкіл әлем үшін үлкен табиғи апат болып тұрған уақыт еді. Мінекей осы мемлекет басшымыздың Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұсынысын қабылдап, Орталық Азия мемлекеттері бұл идеяны құптады. Өйткені аралды құтқару бұл адамзат баласын құтқарумен тепе-тең. Әрине оның ең үлкен зардаптары Қазақ даласына, оның ішіндегі оңтүстікте орналасқан Қызылорда облысының халқына ауыртпалығы тиіп тұрған кез еді. Бүгінде уақыт биігінен қарасақ, елбасымыздың айтқан бұл орынды ұсынысы
өте уақытлы болды және жүзеге асырылды деп айтсақ қателеспейміз. Қазіргі таңда осы халықаралық қор арқылы дүниежүзілік банктардан қаржы алып, түрлі жобаларды ұсынып, солтүстік аралды құтқару бағытында үлкен жұмыстар жүргізілді. Бұл да Қазақстан мемлекетінің үлкен глобалды экологиялық мәселелерді көтере алатын және оны жүйелі түрде жүзеге асыра алатын сындарлы саясат ұстанатын белгілі бір мемлекет есебін көрсете алды. Бүгінде солтүстік аралық теңізін құтқару бұл тек Қызылорда облысы халқының үшін емес, барша қазақстандықтар үшін, Орта Азия мемлекеттері үшін белгілі бір жетістікке жеткен қол жеткізген табыстардың бірі деп айтсақ қателеспейміз. Дербес дамудың жолына түскен Қазақстан халқының өміріндегі ірі тарихи оқиғаның бірі Қазақстан жоғарғы кеңесінің 9-шы сессиясындағы мемлекеттің төлқұжаты тұңғыш конституцияның қабылдануы еді. Ата заң мемлекетіміздің тәуелсіздігінің ең жоғарғы заң тұрғысында саяси құқықтық сипатта алғаш бекіткен құжат болды. 4 бөлімнен 21 тараудан және 131 баптан тұратын құжат азамат, оның құқықтары мен міндеттері, қоғам мен оның құрылысының негіздері, мемлекет, оның органдары мен институттары, конституцияны сақтау кепілдіктері сынды 4 негізгі бөлімді қамтыды. Өз ата заңын қабылдай отырып, Қазақстан парламенттік республика атанды. Барлық азаматтың құқықтық теңдігін қамтамасыз ететін демократиялық, зайырлы және біртұтас мемлекет деп танылды. Сол арқылы халықтың атынан билік жүргізу құқығы конституциялық өкілеттігі жоғарғы кеңес пен президентке берілді. 1993 жылдың ең бір саяси тарихи елеулі оқиғаларының қатарында бұл тәуелсіз Қазақстан Республикасының тұңғыш конституциясының қабылдануы. Яғни 28 қаңтарда осы конституция қабылданып, тәуелсіз мемлекетіміздің алғашқы ата заңы болып табылды. Осы ата заң қабылданған кезде елбасы конституцияның мәні мен мағынасы туралы айтып, болашақта елімізді тұғырлы ету жолындағы үлкен сенімдер жүктеліп тұрғанын айтты. Әрине, бірнеше уақыт өткеннен кейін сол кезде қалыптасқан конституциямыз сол кездің уақыттың бірақ мәселелеріне, тегеуріндеріне саяси сұраныстарына жауап берген жоқ деп айтсақ қателеспейміз. Өткені унитарлы Қазақстан Республикасы үшін парламентаризм республикасының негіздерін қалаған бұл заңның біршамалы екі тұрпатты мәселелер болды. Енді ғана қалыптасып келе жатқан мемлекет, унитарлы саясат, бірақ бір мәселесі этнос өкілдері өте көп, сонымен қатар тарихи тұрғыда қалыптасқан ру жүзге бөліну дәстүрі бұл конституцияның кейбір нормаларының біздің өңірлерді, біздің жерлерді жүзеге асырылуына кедергі келтіретін де болды. Яғни, бұл алдағы уақытта үлкен сын-қатерлерді алып келетін де мәселе болды. Саяси мәселелерден кейін конституцияны жаңа қалыпта қайта қалыптастыру және де оны халық болып талқылап жаңадан конституция қалыптасу керек уақыты туды. Нәтижесінде алғашқы конституциямыз бірнеше жыл уақыт өмір сүріп, бірақ уақыттың сол кездегі сұраныстарына толыққанды жауап бере алмағаннан кейін ол конституцияны ел болып, халық болып, референдум арқылы басқа конституция бүгінгі қолданып жүрген ата заңымызға ауыстырды. Одақ тарағанымен біраз уақытқа дейін банк жүйесі тарқамай, ортақ валюта рубль арқылы бірыңғай төлем жүйесі жұмыс істеп тұрды. Уақыт өткен сайын рубль құнсыздана бастады. Халықтың қолындағы қаржысы топан ақшаға айналып, инфляция қарқыны 2900%-дан асты. Осы бір аса қиын кезеңде дүкен сөрелерінде тауарлардың бағасы еселеп өсті. Қалың ел қымбатшылықтың құрсауында қалды. Өзінде банкнот шығаратын фабрикасы мен монета сарайы болмағандықтан еліміз 2 жыл бойы шаруашылық айналымдардың қажеттілігін өтеу үшін ресей рублін сатып алып отыруға мәжбүр болды. Ал Ресейдің жоғары билігі тарапынан қаржылық мәселелерге байланысты қойылған талаптар мен шарттар Қазақстанның тәуелсіздігіне өте қауіпті еді. Қалыптасқан жағдай тез арада ұлттық валютаны өмірге енгізуді талап етті. Көп ұзамай еңсесін тіктеген ел экономикасын оңалту үшін рубль аймағын тәрк етіп, дербес қаржылық экономикалық жүйе жасауға талпыныс жасады.
президент жарлығымен ұлттық валюта теңгені енгізу жұмыстары бойынша мемлекеттік комиссия құрылып, төл валютаны енгізудің тұжырымдамасы дайындалды. Қолма-қол ақшаны айырбастау коэффициенті мен лимиттері, валюта бағамын қалыптастыру және басқа да маңызды мәселелер айқындалды. Осылайша 1993 жылдың 12 қарашасында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасында ұлттық валюта енгізу туралы жарлыққа қол қойып, 15 қарашада тәуелсіз Қазақ елінің төл валютасы айналымға енді. Жаңа ғана тәуелсіздігін алған еліміз, бізді тіпті өзгелер саяси картадан да таба алмай. Сондықтан ең бірінші номинал, ең танымал, әлем білетін қазақ болуға тиіс. Елбасының бұл тапсырмасына сәйкес, төл теңгемізде қазақтың ұлы ойшылдары, күйші ақындар мен хандардың бейнесі бейнеленсін деген ұйғарым жасалды. Ал оның дизайн жасаған суретшілер Тимур Сүлейменов, Меңдібай Алин, Ағымсалы Дзөлханов, Қайролла Әбжәлеловтердің есімі тарихта қалды. Ал ұлттық валютаны теңге деп атау идеясын ұсынған ғалым Сауық Тәкежанов болатын. Тәуелсіз қаражат саясатын қалыптастыра отырып, Қазақстан нарықтық қарым-қатынас пен ұлттық банк жүйесінің іргетасын қалады. Нәтижесінде ел экономикасы әлеммен біте қайнасты. Бұл жылдарда бізде оңай болған жоқ. Дағдарыс тереңдеп келе жатты. Жоғарыдан да көлденең байланыстар да көрші елдермен де мінекей осындай жағдайда ең бірінші кезекте мынау саспау керек болды, саяси жігерді көрсету керек болды. Ал енді бұл уақыттағы ең басты мәселе мынау шын мәнісінде мына жеке ұлттық валютамыздың қабылдануы болды. Бұл 93 жылы сол ноябрь қараша айында бұны қабылдауда оңай болған жоқ. Алдында көп сөгіп жүретін жұрттың барлығы ақшаларын қабылдап болды. Ал біз ұлттық валютамызды енгізбейміз деп. Жоқ, бізде үлкен дайындық жұмыстары жүргізілді. Мінекей отанда шығару я Ресейде шығуы мүмкін емес еді бұл кезде. Дайындық жұмыстары жүрген болатын. Мінекей бұл ақырғы соңында сол ең халықаралық беделді сол валюта шығаратын британдық бұл үлкен бір фирмаға берілді. Мінекей соныменен бұл алынып келініп Қазақстанға сөйтіп біздің ұлттық валюта енгізілді. Бұл шын мәнісінде тәуелсіздігіміздің ең негізгі қадамдарының бірі еді. Бұрын біз рубльді қаймақта жүретін тұғынбыз. Кейбіреулер сырдың мығын иығынан да күлетін тұғын. Сендер қандай тәуелсіз елсіңдер, ұлттық валюталарың жоқ деп. Бұл мәселе шешілді. Қаншалықты қиыншылықтарға қарамастан біздің теңге инфляцияға ұшырады, басқаға ұшырады, жоқ, өзінің беделін сақтап қалды. Енді осы жерде біздің бір енді билік орындарының сол комиссияның бір жақсы жұмыстарының бірін айтайын, бұл біздің ұлттық валютамыздың теңге деп алынуы. Ол уақытта біреудің жеңіл-желпі қарайтын болсақ, сом деп басқа деп кетіп қолымыз мүмкін еді, бірақ теңге деп алғанымыз өте дұрыс болды. Біз бұл жанылған кезімізде қалған түркі республикалары бар ғой енді. Солардың бәрінің де ақылды тірлік істедік деп ойлаймын. Білімге салынған инвестиция болашақтың кепілі. Егемен еліміз аяғынан нық тұра бастаған шақта білікті де білімді кадрлар дайындауға баса мән берді. Бұл мақсатта 1993 жылы 5 қарашада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев әлемнің озық оқу орындарында кәсіби кадр даярлау үшін болашақ бағдарламасын қабылдады. Ел жастары бұрын кеңестік одақтың төңірегіндегі ақпаратқа көңіл тойдырса, елбасының бастамасымен дүниенің төрт бұрышына барып қалам ұстау мүмкіндігі туды. Әлемнің таңдаулы оқу орындарында қазақ жастарының білім алуына жағдай жасалды. Осы қадам арқылы еліміз ТМД елдері тарихында жастарға шетелде білім алу мүмкіндігін берген бірден бір мемлекет ретінде танылды. Тәуелсіздігін алған әлде 2 жыл бола қоймаған мемлекет үшін бұл үлкен шешім еді. Жасырын емес, сол кездегі әлде ұлттық теңгеміз қалыптаспаған мемлекетте, әлде солтүстікте көршіміз Ресей мемлекетінің рубль ақшасының айналым жүйесіндегі мемлекет үшін шетелде жастарды оқыту және де оларға оқу ақысын төлеу бұл үлкен мәселе туындады. Бірақ елбасымыз бұл мәселе бүгінгі күні қаншалықты ауыртпалық туғызғанымен
алдағы уақытта үлкен жемістерін беретін бұл кісі көре алды. Нәтижесінде 5-ші қарашада халықаралық болашақ стипендиясы қалыптасты. Ол кезде елбасының өзінің сөзімен айтсақ, әлде дейді, азаматтарымызға еңбек ақысын бере алмай жатқанда, қарттарымызға зейнет ақысын бере алмай жатқанымызға, жастарымызға шәкірт ақысын бере алмай жатқанда, тағы да басқа әлеуметтік мәселелер шаш етектен болып жатса да, біз болашаққа сеніммен қарадық. Жастарымызды енді советтік біліммен сонымен қатар озық Европаның білімін, шығыстағы жаңа алпауыт мемлекеттердің, Азия жолбарыстарының саясатын ұғатындай сол жердің жоғары оқу орындарында оқып, батыс пен шығыстың озық кеткен технологияларын игеру үшін, әлемдік деңгейдегі білім, ғылымды игеру үшін болашағынан үміт күттіретін жастарды жинақтап алып, үлкен білімге деген, оқуға деген, прогреске деген жағдай жасап біз жастарды оқыттық дейді. Бүгінде бұл бағдарламаның 30 жылға жуық, 27 жылдай болды ғой, бағдарлама қалыптасқан бағдарламаның қазіргі таңда түлектері 15 мыңдай жуық. Әрине, бұл түлектердің қазіргі таңда басым көпшілігі Қазақстанға қайтып келіп, жаңа үлкен компанияларда жұмыс жасап, мемлекеттік саясат институттарында, яғни мемлекеттік органдарда жұмыс жасап, үкіметтік емес секторда жұмыс істеп, еліміздің сындарлы дамуына әлем елдерімен тең терезесі ұстайтындай, олармен тең сөйлесе алатындай, бірнеше тілді меңгерген, озық ойлана алатын, технологияның тілін жетік меңгерген жас буын өкілдері қалыптасты. 1993 жылы орын алған тарихи тақтасына жазылған маңызды оқиғалардың бірі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы заңының қабылдануы еді. Осы заңға сәйкес еліміздің азаттығы мен тәуелсіздігі жолында құрбан болған 340 мыңнан астам заңсыз жазаланған саяси қайраткерлер ақталып, 146 мыңнан аса кінәсіз айып тағылған қазақстандықтың аты жазылған 14 азат тұту кітаптары жарық көрді. Мемлекеттік деңгейде тиісті шаралар қолға алынып, жазықсыз айыпталғандарды ақтаудың жаңа кезеңі басталды. Осылайша өктем саясатпен жасалған тарихтың қателігі түзелді. Бақсақ, егемендігін жариялағаннан кейін қысқа мерзім ішінде қанды қақтығысыз, экономикалық дағдарыссыз, терең саяси тоқыраусыз және әлеуметтік толқуларсыз қазақ елінің тарихи жетістіктерге қол жеткізуі тәуелсіздік жылдарында жүзеге асырылған саясатының айқын жетістігі болса керек.